Мен Қостанай облысы Рудный қаласы әкімдігінің Бейімбет Майлин атындағы нөмірі 7 мектеп гимназиясының 10 А сынып оқушысы Тоққожаев Жамбыл боламын. Ыбырайға сезген соң ел қайғысын шын жүректен, білімнің қоңырауы сыңғыр еткен қазақтың сәуле төккен санасына, білемін, Ыбырайды үлгі деп мен. Айтсаң да жарасатын қандай мадақ, өтерміз оған ұлы жандай қарап, балалар, оқылық деп айтқан үні даламды жататындай мәңгі аймалап. Ыбырай, бар қазақтың сүйікті ұлы, кеңдігі, тереңдігі, биіктігі кемел болып өсу үшін, ей жас ұрпақ, жүргейсің еш жадыңа сақтап мұны. Өлеңі ілім, ұстаздың ілімі өлең. Ұлтының еткізе алған ділін елең, әлі қанша ғасырға сыр айтады ол, әлі қанша ұрпақтың үніменен. Өйткені бос қумаған елес арман, халықтық рух пен ділден кеңес алған қазақта ұшпақтарға бастасын деп тәңірім оны сыйға бере салған.